Қызылордада үздік әлеуметтік жоба анықталды. Бас жүлде иегері мүмкіндігі шектеулі тұлғаларға арналған қанат спорттық сауықтыру орталығы. Орталық сал ауруына шалдыққан 300-ден астам баланы емдеп қатарға қосты. Жалпы аймақ бойынша 20 жоба сараланды. Соның бірі волонтеры Қызылорда қоғамдық бірлестігі мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бимен айналысуына жағдай жасайды. Қимыл қозғалысы қиын бес азамат 2 жылдан бері комби стилінде би билеп, көпшілік көңілінен шығып жүр. Бұл жобада әлеуметтік жобалар байқауында үздік деп танылып, марапатқа ие болды. Жеңімпаздардың әр қайсына 1 миллион теңгеден сыйақы берілді. Балам болып, мен бірінші тұңғышым қанат деген балам. 6,5 жасында жетіге қараған жағында қайтыс болды осы тыс бауырынан. Содан кейін былай-былай қарап емдете алмағандықтан келешекте біз осы бір адам емдеу керек қой деп, соған қазір біз зейін қойдық. Қазір көп жылдар болды, 19 жыл болды. Әрі қарай да біз жұмыс істейміз, біз бір орында тоқтап қалмаймыз, алға мақсаттарымыз бар.